Сәлеметсіндер ме балалар? Бүгінгі ұйымдастырылған оқу қызметі математика негіздері. Тақырыбы фигураларды ата. Балалар, мен сендерді шаттық шеңберіне шақырамын. Біз ақылды баламыз, өседі ой санамыз. Талаптаны білуге, барынтаны саламыз. Санаймыз да. Ойнаймыз, ойнаймыз да ойлаймыз. Үйренуге құмармыз, білім жолын қуамыз. Балалар, бүгін біздің оқу қызметімізге кірпі қонаққа келді. Амандасамыз, балалар. Сәлеметсің бе, кірпі? Балалар, кірпі бізге жай келген жоқ. Ол өзімен бірге осындай әдемі себет әкелді. Балалар, себеттің ішінде не бар екенін көреміз бе? Кірпі бізге суреттер әкелді. Осы суреттерге қарап, біз сендермен әртүрлі тапсырмалар орындаймыз. Олай болса, балалар, бірінші тапсырманы мұқият тыңдаймыз. Пішіндерді ата, сипаттама бер. Жақсы, балалар. Бірінші тапсырманы орындадыңдар. Келесі екінші тапсырманы тыңдаймыз. Екінші тапсырма. Түстерді үш тілде атау. Үшінші тапсырма. Бұл бізде логикалық тапсырма. Неше текше бар, неше цилиндр, неше шар екенін балалар санап айтамыз. Енді балалар, біраз демалып алайық. Кірпімен бірге серкіту сәтін орындауға шақырамын. Мынау менің жүрегім, бәрі осыдан басталған. Мынау басым ақылды, бәрін осы басқарған. Мынау менің оң қолым, мынау менің сол қолым. Барлық істі басқарған. Кел, балалар, ойнайық. Ойнайық та ойлайық. Қандай есеп болса да, шешпей оны қоймайық. Балалар, төртінші тапсырмаға назар аударамыз. Фигураларды сәйкестендір. Бесінші тапсырмаға назар аударамыз. Заттарды түсімен топтастыру. Соңғы алтыншы тапсырма. Қай фигураға ұқсайды? Мен бүгінгі оқу қызметіміз аяқталды. Кірпіге рахмет айтамыз. Және балалар, кірпімен қоштасамыз. Сау бол, кірпі. Балалар, егер саған сабақ ұнаса, және тапсырманы барлығын сәтті орындаған болсаң, желкенді жасыл түске боя. Егер сен сабақты белгілі бір қиындықты кездестіріп болсаң, желкенді сары түске боя. Егер саған сабақ барысында тапсырмаларды қиын болып мұғалімнің көмегі қажет болса, желкенді қызыл түске боя. Осымен сабақ аяқталды. Назарларыңызға рахмет.